Танымал әнші Алтынай Жорабаева сүйіктісін кезіктіргеніне аса қуанышты болып жүрген көрінеді. Өнер иесінің махаббаттан басы айналып жүргенін оның оқырмандары да байқап қойған. Олардың сөзінше, екінші мәрте тұрмысқа шыққалы жүрген өнер иесі бүгінде жақсы жаққа өзгеріп кеткен. Желі қолданушылары Жорабаеваның одан бетер әдемі болып, көп күлімдеп жүретін болғанын жарыса жазуда. Көпбалалы әншінің соңғы фотосы көпшілікті тіптен қуантқан. Гүл шоқтарын құшағына басып, жайнап отырған өнер иесі елді одан сайын тәнті ете түскен. Махаббаттан бал-бұл жанған көздер-ай, Аллама сансыз шүкірлер, деп жазды ол суреттің астына. Әншінің оқырмандары бір ауыздан оған бақыт тілеп, өз жылы лебіздерін білдірді. Бақытты болыңыз, шын бақытқа әбден лайықсыз. Махаббат келіп гүлдей жайнап шыға келдіңіз. Қасыңыздағы адам бақытты етіп жүрген анық көрініп тұр. Сүйіктіңізбен бақытты секілдісіз, қуаныштымыз. Жүзіңізден күлкі түспейтін болған, жақсы өзгеріп жүрсіз. Осылай күлімдеп қана жүріңізші, жарасады. Сіздің құлпырып жүргеніңіз отағасының арқасы, деп жазуда көпшілік.